Ақтаудағы достық үйінде бақ өкілдері күніне орай мерекелік жиын өтті. Облыстық ішкі саясат басқармасының қолдауымен ұйымдастырылған шарада жергілікті журналистер марапатталды. Түрлі тақырыпты қаузап жүрген тілшілер мейрам қарсаңында алғыс хат арқалады. Өңірдегі Қазақстан халқы ассамблеясының жұмыс жылдағы дәстүрден жаңылмады. Биыл да бұқаралық ақпарат құралдары күніне арнап мерекелік шара ұйымдастырды. Жиында этносаралық қатынастар және қоғамдық келісім мен жалпы халықтық бірлік тақырыбында қалам тербеп жүрген журналистердің еңбегі еленді. Татулық, бірлік және ұлттық құндылықтар бағытындағы жыл бойында қызмет атқарып және де осы Қазақстан халқы ассамблеясының жұмыстарын халыққа жеткізіп жүрген кейбір журналистерді, кейбір бақ өкілдерін марапаттауға шақырып отырмыз. Бір шаңырақ астындағы үлкен жасалып жатырған жұмысты, татулықты, бірлікті насихаттап жүрген барлық журналистерді шын жүректен құттықтаймын. Шарада 10-нан астам түрлі медиа маманы марапатталды. Солардың қатарында Маңғыстау телеарнасының қызметкері Айгерім Бердібекова да бар. Оның телевизия саласында жұмыс істеп жүргеніне 17 жыл болған. Осы уақыт ішінде ол төл арнадағы бірнеше әлеуметтік бағдарламаны тізгіндеп, көрерменге мәнді әрі мазмұнды хабар ұсынуға үлес қосты. Бүгінде нысана қоғамдық ток-шоуын жүргізеді. Әрине, журналистің жұмысы оңай емес, өйткені журналистер күнге, ауа райына, уақытқа қарамайды, бағынбайды. Керісінше, елімізде қандай қиын жағдайлар болып жатыр, сол кезде журналистердің жұмысы көбейеді. Өздеріңіз білесіздер, кеше ғана көктемде болған бірнеше облыста болған су тасқында журналистердің еңбегі өте зор. Неке сол нәрселердің барлығын ескеріп те осындай бір сый құрметтерін көрсетіп жатыр, сондықтан рахметімізді айтамыз. Ал әріптестерімізге айтарым, осылай мерейлеріңіз өсіп, еңбектеріңіз елене берсін, мереке құтты болсын. Айта кетейік, жыл сайын қоғамдық келісім мекемесі жариялайтын шаңырақ байқауының форматына өзгерістер енгізілді. Соған сай жыл аяғында аталған жоба республикалық түрде өткізілмек. Оған аймақ тілшілері қатысып бақ сынай алады. Мөлдір Батырбай, Амангелді Тұрахмет, Дидар.